Бисмилла, алхамдулилла, вассалату вассаламу аля ман урсила бил худа ва баъд. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Бүгінгі біздің айтатын уағызымыздың тақырыбы мақтаншақтық жайында болмақ. Мақтаншақтық жайында қазақ атамыз да көптеп мақалдарында, Абай атамыз да өзінің өлеңдерінде келтіргенін білеміз. Біз істен қашық бол, өсек өтірік, мақтаншақ деп Абай атамызды айтқан. Сол біз аулақ болу керек болған, адам аулақ болу керек болған бес қасиеттің бірі сол мақтаншақтық. Мақтаншақтық жайында көптеген оқиғалар бар, сабақ алатын ғибратты оқиғалар бар екен білеміз. Енді Құран-ы Кәрімде Аллах Тағала осы мақтаншақтық жайында «Эстаизу билла, инна Аллаха ла юхиббу кулла мухталин фахур» дейді. Яғни, шындығында Аллах Тағала әрбір мақтаншақтық, өркөкіректік адамды жақсы көрмейді дейді. Мақтаншақтық дегеніміз не? Ол мақтаншақтық сіз Алланың берген, сізге берген қандай да бір артықшылықпен өзге бір құлдың алдында өзіңізді артық санау, өзіңізді одан қарағанда абзал санау болып есептеледі. Ал енді мұсылман адам өзге бір адамдардың алдында мақтануына бола ма? Қарап көрейінші. Аллах Тағала қасиетті Құран-ы Кәрімде әрі Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің хадистерінде мақтаншақтықтың дұрыс емес екендігін айттық дедік. Енді Аллах Тағаланың берген ілімі арқылы адам мақтанады екен. Енді Аллах Тағала сол ілімді өзі берген болса, және де соның түсінуіне Аллах Тағала соған нәсіп еткен болса, онда ол адамның мақтануына ешбір жол жоқ. Керісінше, сол Аллах Тағаланың берген сондай үлкен нығметі үшін Аллах Тағалаға шүкірлік айту керек. Аллах Тағаланың берген адам баласы Аллах Тағаланың берген сұлулық арқылы да мақтанады екен. Оған да ешбір орын жоқ. Неге? Өйткені сұлулықты берген, көрікті де берген Аллах Тағала. Біреуге көрік берді, біреуден көрік алып қойды. Міне, сондықтан да сізге көрік берсе, сіз шүкір етіңіз керісінше сол үшін. Сонымен қатар, адам тағы да не үшін мақтанады? Адам дінімен мақтанады екен, құлшылығымен. Сондықтан да бұл да орынсыз, өйткені сізге құлшылықты да нәсіп еткен, сізге ғибадатты басқа біреуге қарағанда артық жасауға да нәсіп еткен ол Аллах Тағала екен. Сондықтан да сіз қосымша нәпіл намаздар оқи бастасаңыз, бес уақыт намазбен қатар басқа да ізгі игі істер жасай бастаған болсаңыз, онда сіз көптеп Аллах Тағалаға шүкірлік айтыңыз, және де сол жолда сіз Аллах Тағаладан бекемдік сұраңыз. Аллах Тағала баршамызды мақтаншақтық мінезден арылтып, өзінің риза болған құлдарының қатарынан қылсын. Субханакаллаһумма ва бихамдика, нашһаду ан ла илаха илля ант, нәстағфируку ва нәтубу илайк.